Кеше ақшывасын эфирде Қарашай Шеркеш өкіметтелі радиокомпаниядың ноғай бөлігі берен соң хабарларды. Келек елда Қарашай Шеркеш республикада 14 яңы фельдшер акушерлік пунктылар ашылек. Маметеке әдәбет суретлеу журналы 20 йыллық мерекесін кең етіп байрамшылады. Еркен Юрт ауылының орта мектебінде яс журналистлердің көбі белсенді әрекетлейді. Келек елда Қарашай Шеркеш республикада 14 яңы фельдшер акушерлік пунктлар ашылақ. Оның ақында Юрт республикамыздың басшысы Рашид Темрезов өзінің телеграм каналында білдірді. Біз денсаулықты сақлау тармағын өрлендіру ісілерін бардырамыз. Келек елда республикамыздың 14 яшарлық үртларында ескі фаплардың орына яңы меканлар құрылайық. Құру әм ремонт құлықларын бізім республикамызда бардырлатағаны бірінші ел тұл. 2019-2020 елларда бізде 19 фельдшер акушерлік пунктлары салынған деп язады Рашид Темрезов. Озған юмада Черкесктің патриотлық тербиялау орталығында белгісіз әскершідің күніне аталынған естеліклі амалама ұзды. Бүгін республикалық орталығының орта мектеплерінің оқушылары ұлы аталық қауғада яныларын берген әскершілерді ескерділер. Амаламаның қатнасушыларын бүгіннің тарихымен таныстырдылар, үзілеу отрядлардың бізім республикамызда белгісіз ұйылған әскершілері бойынша білдіруілерді үзілеу әрекетлер ақында дайыттылар. Сонымен біргесіне келгенлерге документлі фильмнен үзіклерді, тарихлық кадрларды көрсеттілер. В нашей стране отмечается День неизвестного солдата. Бізім бас есабымыз белгісіз қалған әскершілер ақында әскерулерді сақлау, олардың атларын, бақытларын, биографияларын яныландыру болады. Іздеу құлығымен өз яшауларын бағыслаған ердестерімізге еңіл болмаған ісілерінде етімшілерді сағынамыз, деді өзінің сөзінде қала думасының депутаты Альберт Зугаев. Должна знать о героическом прошлом наших отцов, дедов, прадедов, чтобы была преемственность поколений, историческая память должна сохраняться. Айтеозваға тиесілі белгісіз қалған әскершінің күні бізім құралымызда 2014 елдің 3 декабрінен алып белгіленіп басылаған. Ол ойды бірінші болып үзілеу ісілерін бардыратаған қозғалыслар айтқанлар. Бүгін тек ұлы аталық қауғасында туыл, бар де қауғаларда ойытылып белгісіз қалған әскершілердің күні болады. Алимат Матакаева, Мұраджан Кёзов, Олег Махожев, соңғы хабарлар. Маметеке әдәбиет суретлеу журналы 20 йыллық мерекесін кең етіп байрамшылады. Сол иллардың ішінде Маметеке тек балалардың туыл ясы иконлердің де сүйгон баспа амалына айланған. Мерекеден толы хабар алдыдағы беруде. Черкес қаладың үкімет филармониясында балалар үшін шығатаған Маметеке республикалық әдәбиет суретлеу журналының 20 йыллық мерекесін белгілеу байрам Але отанның аятында басланды. Келген қонақларға деп мұнда баспа амалының 20 йылдың бойында дүния көрген 80 журналдан түзілген выставка сұйғынланды. Айтпаға Маметеке журналдың мерекесіне бағысланған номерді түрлі түсілі етіп баспадан шығаруға өз ярдамын Аделхал қауылының яшаушысы Ирина Джазова тидірді. Байрамда Дагестан, Ставрополь крайынан, Осетиядан келген қонақлар, ямағатшылық әрекетшілер, язушылар, әлімлер, оқытушылар ем журналдың кішкей оқушылары ортақшылық еттілер. Салбай дүнияда яшайтан оғайларды, салбай дүнияда яшайтан болған бір журнал. Оны балаларға деп шығатан болған бір журнал. Астрахан, Дагестан, Карачаева, Черкес, Ставропольский край, Чечня, қайдан білем, Турция, Голландия, не, бәрі ердері Маметеке бәрекен біледілер. И соны, сон Маметекейді, бұдыр ердері сүйіп қарайдылар. Әр мереке ол бажарылған істің тамамларын соғу, алдыға, келейікке, яңы ниетлерді белгілеу болады. Дорогие наши гости, самые искренние, самые настоящие друзья журнала Маметеке. Хош, это у нас сыйлы қонақлар. Сегодня у нас юбилей, юбилей непростой. Нашему журналу Маметеке исполнилось 20 лет.
Журналдың тарихын еске алып айтқанда, оның дүния көруіне сол заманда Қарашай Шеркеш Республикадың халқ иінің басшысы Жәнібек Суюнов икон демеуін еткен. 2002 жылдың сартамбыз айында республикамызда Ноғай сәбилері үшін бірінші «Балалар мәметеки» журналы шығып басылған. Сол заманда журналға үкіметлік статусы да берілген, ол республикалық бюджетіне кіргізілген. Сол себепле мәметеки журналдың тоқтастырушылары Қарашай Шеркеш Республикасының халқ иіні Ноғай дауысы газетасы боладылар. Мәметеки журналының бірінші бас редакторы, директоры Қарашай Шеркеш Республикадың халық шайыры Әскербек Киреев болған. Әскербек Суюнович көп еллардың бойында Ноғай дауысы республикалық газетасында құлық еткен. Бай сұлыбы болған ясы икон, янына зегенлік қанығысыл шалыса таған адемлерді иған. Ол журнал Ноғай тілінде қайды бай журнал, қайды игілік. Со 20 елдің ішінде на журнал балаларды үстірмеуі икон күш салған. Мен тілеймен Алладан коллективке, икон главный редакторына, бас редакторына Наймаров Асанма. Енді көп игіліктер денсаулықты сағынаман. Бізім журнал елден елға енді икон болып есіп, әрбір айел сол журналды алып, үйгі жиып, балларды жиып, оқып, сүйініп, әлемет балларды үскінде алдайтсын. Мерекелі амалламада шығып сөйлегенлердің белгілеуінше, мәметеки журналы яс арқады ата-бабаларымыздың ару әдетлерінде тәрбиелауда, оларға терен ар-яқлы білімлерді беруге көп пайдасын тидіреді. Айтпаға баспа амалында Ноғайдың яшау әлілері, маданияты, саниаты, әдебиаты кең көрсетілінеді. Мерекелі кешілікте Ноғай Хабиз районының балалары Әскербек Киреевтің басқа шайделердің ятлауларын оқыдылар. Бөтенді илғанлар Мұстафа Казаков Едіге Дестанын 15 дақиқадың бойында яттан айтқанын сұқланып тыңладылар. Мәметекейдің мерекесін белгілеу күн Ноғай ел федералық мәдениет автономиядың Өр советінің басшысы Сепердің ұлы Валерий Казаков амалламады ұйғынлауға қосымын етіп, журналдың әлігі әуелгі құлықшыларын баспа амалына дайымды демеу болып тұратаған адемлерді ФНК-дың сый грамоталарымын сауғаларман алғысылады. Сондай болып, Қарашай Шеркеш Республикадың баспа амалының министрінің орынбасары Сергей Гусько, Қарашай Шеркеш Республикадың халқ иінінің депутаты Мұратхан Михайлович, Республикадың мүллет тілдерінде шығатаған газеталардың бас редакторлары, журнал баладың білім сандығын байтуға, тура елді тұтып, тербиялауда икон қосымын ететі анақында айттылар. 20 жыл ол икон ел. Бұ елда қиынлықлар да, ауырлықлар да, мәселелер де болған. Ама журналдың коллективі өз болымлығы арқалы оларды барысын тиісілшінші өткен, деп мәметекейді Дагестан Республикасынан Ставрополь қарайынан Осетиядан келген қонақлар құтладылар. Байрамды байрам еткен, кейфті өр еткен артистлер, бию ир көпілер мерекеде өз өнерін көрсетіп, көркілендірділер. 2009 жылдан алып мәметеки журналын Ноғайдың қайратлы ұлы шайыр Қарашай Шеркеш Республикадың сыйлы журналисті Асан Найманов басшылайды. Елден елға ол журналды тағы артығырақ сапатлы, терен, манелі, қызықлы етер үшін шолпа түсіп үйреді. Буынлерде, мектеплерде етаулар язатаған, суретлей таған, жоғары белгілерге оқи таған, ерлай таған, бий таған балаларды мәметеки журналы яратушылыққа, язушылыққа тартады. Сондай өнерлікке бет беретін балаларды ашықлап, халыққа таныту мұратпен әр ел сайын көплеген конкурслар өзады. Мерекелік кешілікте ол мәметекейдің бірнеше өнерлі балаларын сый грамоталармен сауғалады, келгенлерге разылығын білдірді. В этом светлом зале сегодня собрались истинно верные, самые добрые и желанные мои друзья и гости. Вы мне не гости, вы мне все родные с сегодняшнего дня. Рабет Кукова, Ислам Урумов, соңғы хабарлар. Сөйлеп алса рекламадың заманы ерек кетпеңіз. Ура! Сэп приехал!
17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный. Тигры на земле и в воздухе. Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите. Категория 0+. Новая долгожданная коллекция шуб от компании «Вятские меха». Рассрочка без переплаты и первого взноса. Кавказская, 42. Троллейбусная остановка на Кругу. Город Черкесск. 585 золотой. Лучший момент сейчас. Сейчас скидка до 70%. Золотой подвес с бриллиантом и изумрудом всего от 4680 рублей. Лучший момент сейчас. 585 золотой. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8-938-333-9200. четырнадцатого декабря в 16:30 вы сможете задать свой вопрос главе республики Рашиду Тимрезову. В прямом эфире телеканалов «Россия-1», «Архыз-24», а также в эфире «Радио России» и «КЧРФМ» и на официальном аккаунте главы Карачаева-Черкесии ВКонтакте. Вопросы можно задавать уже сейчас по многоканальному телефону 8 800 222 44, а также присылайте свои видеообращения в Телеграм на номер 8-918-710-99-90. Прямая линия с Рашидом Тимрезовым. 14 декабря в 16:30. Леша практически сразу пошел в военкомат, потому что понимает, это важная задача — защита Родины. Он там, мы с дочкой здесь. Очень тяжело было. Но потом я узнала, как помогают семьи мобилизованных. И поняла, что в такие моменты как никогда важно быть вместе. Волонтерские штабы «Мы вместе» работают по всей территории страны. Вы можете внести свой вклад в общее дело любым удобным для вас способом. Детям нужно очень много для счастья. Измельчитель травы и кустов. Грязевые ванны. Дизайнерский наряд. Древние артефакты. И пол, который лава. А чтобы детского счастья стало еще больше, воспользуйтесь выплатами при рождении ребенка в рамках национального проекта «Демография». В эфире «Радио России», Карачаево-Черкесия. «Радио России» расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – «Радио России». Настраивайте «Радио России» Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Как не стать жертвой мошенников? Вам прислали ММС или ссылку с неизвестного номера. Не открывайте вложенные файлы, не переходите по ссылкам, удалите подозрительное сообщение. Не устанавливайте приложения из непроверенных источников. Пользуйтесь антивирусным программным обеспечением. Подключите бесплатную услугу «Стоп-контент». Если в отношении вас или ваших близких совершено преступление, незамедлительно обратитесь в полицию. В редакцию на абазинском языке государственной телерадиокомпании «Карачаево-Черкесия» требуется на постоянную работу журналист со знанием абазинского языка. Требования: грамотная речь, как устная, так и письменная. Творческий подход к работе, коммуникабельность. Обращаться по номеру 8-928-390-38-89. Қарашай Жеркеш Республикадың 100 йыллық мерекесіне бағыслап, Ноғай үкімет драма театрының артистлері «Шолпан» деп аталынған ертегіді фильм кевінде яздырғанлар. Толық хабар Фарида Сидахметовадың сюжетінде. Туған тілді сақлау, оны яшауда әрдайымда қолдану керек деген ойман соңғы йылларда түрлі проектлер яшауға ендірледілер. Сөйтіп Ноғай тіліне бірнеше мультфильмлер көшірділер. Балаларды Ноғай тіліне үйретудің қолданмалары шыққанлар. Сөйлі болса, Ноғай үкімет драма театрының артистлері ертегіді фильм кепте саладылар. Елбетті, толы метражлы фильмді әзірлеу ол бек икон құлық. Ама бүгінде фильм балаларға да, ясы күнлергі де қызықлы болаяғы сезіледі. Ноғай үкімет драма театрының коллективі бұл іске тебентелі кірісті. Айтып озба керек, сосындай фильмлер республикамызда яшайтан бәр халқларының тілдерінде де салынайықлар. ЮНЕСКО-дың айтқан хабарына көре 30 жылдан дейді.
кішкей халықлардың тілдері жоқ болайық дейді. Тілдеріміз өлетір. Бекару етесіз, бекару құлықты жүргізтесіз. Надай проектлер көп болса, балаларымыз телевизордың алдында отырып, қарап тұрсалар, тілді үйренеклер деп ойланамын. Ноғай ертегілері халықтың байлығы, олардың мәнесі бектерін, олар ең бастып балаларды тәрбиелауға қаратылғандар. Мен бүгін үшатырған Ясияуқаға ораймын. Бізім ноғай тілімізді үйренмеге. Неге десен, біз ноғайлар өзіміздің тіліміз білмесек, біз өзіміздің тарихымызды білмесек, на дүниеда кім екенімізді білмейміз. Сосындай фильмлер, мультфильмлер, спектакльдер, ие сансалар балалардың туған тілді білуге ауасылығы бөтенді көтерлік. Фарида Сидахметова, Мадина Лайпанова, Олег Малхожев, соң хабарлар. Шолпан деп аталған ертегіді эмонда қатынасқан артистлермен жолығысты бізім хабарлар беруінен соң қарама боласыз. Қараша айының ұзында Дағыстан Республикасының Ноғай районында «Бұзым үй Россия» деген атпан бірінші регионлар ара балалар үшін ұйғынланған фестиваль өзді. Толы хабар алда беруімізді. Икун ярасықлы еркін фестивальде Қараша Шеркеш Республикасынан, Дағыстаннан, Ставрополь крайынан, Им Аштарханнан, Шешен Республикасынан көплеген балалардың фольклор-этнографиялық коллективлер ортақшылығы өттілер. Бізім үйіміз Россия деген этнофестивальді Россияның федералық мүлет маданет автономиясы ұйғынлаған Им ол мүлетлер істері федералық агентствасының қалыбында озды. Кешілікті ашқан федералық автономияның басшысы Валерий Казаков оның мүлетті біріктіруде, достылық айқасларды түзуде, тілді маданиятты сақлауда икон манелігі ақында айтты. Амаламаның барысында түрлі регионлардан келген балалар бұрынғы батыр ерлардан үзіклерді оқыдылар, белгілі ноғай шайырлардың шығармаларын яттан айттылар, халқ ерларын ерладылар, өз өнершіліклер мен елғанларды да сұқландырдылар. Бірінші сыйлы орынды Қобан Ноғайлар, Эркенюрт ауылынан саз мектептің тәрбиеленушілері Фатима Бекмұханова етекшілейтаған лучик сонсы көбі алып қайтты. Фестиваль ұзды, бірінші фестивалымыз балаларға өнетілген болып, фестиваль ұзды. Бекару болды, Алла разы болсын, Глава района, Яңыцкон Глава района, замлары саулай. Десін, бұл оркестрдің адамлары, қайдамын, театрдың адамлары, Айран Айдмирин есін, руководитель Тостан есін. Саулай тоже, ару күшлі, бекару поддержке берділер балаларға. Балалар да, яңияқтар регионлардың екен балалар, кішкей балалар, школьниктер, оны бір-бірлермен танысылар. Тілдің қайдай несі бар екен, күші бар екен, ойлар бір-бірімізді кішкей балалай, өзімізде соны мұрат еткеніміз, кішкей балалай бір-бірлерімен қатынасалар, икон бол заманда арғызе болар деп. Біз алдың, біз кішкей бала заманда үйренетенік, мұна сол Шабаз алыма тоқтамыстан, бұл алақының басқа бір едерінің ой ек, дүниеде де үйренетенік, білмейтенік біз. Әскерден кейін заманда да соны тек арам білгеніміз. Ал сөйле өзі біледілер, сол икон теректі де бар екен, қайда білесің төңірегінде көп заттар болатындар, біледілер геройларды бор, геройларымыз, герой ат, мына нелер бар, скульптуралар бар, герой Советского Союза деп, бізді міне жақта біреуімізде жоқ болса, онда аллея героев бар, соларды да көрділер. Онан соң Керегилда бір мұратымыз бар, бізде Карачаева Черкесияда сол неде озғармады, фольклорный. Фольклорный соң бұрынғы эпический произведениелерден, ерлардан, ойындардан деді, ноғайдан соң болған деді. Бізде мұндан орағалынан барған еді, лучик солнце деп, сауле лучик солнце деп, Бекмұханова руководителі. Ну, бірінші не алды, бірінші степені лауреат қалдылар, бекару коллектив. Вообще, өзді ярасқы, өзді ару, өзді үш немен қоласыман ярлап бекару нетті. Мен немді немерем Эдиген Долы Мұстапада, неді
Эдгеден эпостын Эдгеден ярсын айтты ятынан. Ханда айып этпеңіз деді, мұна берілген заманы оры деді. Мен біраз қысқартып айтайым деп, ошым. Сол Эдгеден айтты. Эдгеден айтқанын солай аяқ үстіне тұрып, солай қарсы соғып, оны айтатаным эпосты неді, балалар нелер, кішке адамлар нелер аңлайдар. Білмей керек екен аңлайдар. Ноғай халқына сосындай амаламалар бек мәнелі боладылар. Неге десең, олар адамдарды таныстырмаға, бір-бірмен айқаспаға, тіл мәдениеттің өрленуін сақлауға амал береділер. Ұйғынлаушылардың айтуларына көре, ендіден алып сосындай фестивальдер ноғайлар яшайтаған бар регионларда озғарылмаға қарарланадылар. Алимат Матакаева, Ислам Урумов, Эмир Утивалиев, соңғы хабарлар. Журналист Эмир Утивалиев, смиротворец, мүлетлер, эмдінлер ара айқасу деп аталынған саулай россиялық конкурсты қатынасқан. Айтпаға балалар эм яс яуқа көлімлік білдіру деген номинацияда Эмир Утивалиевтің адемлер, атшавыз эм аударыс деп аталынған мақаласы федералық дәрежеден өткен. Смиротворецтің бұйыма Москвада финалы болды смиротворец конкурсын. Онда бір мүлдің артық заявкалар болды, конкурстың работаларды, арасында менікі де барады. Арасында сайламды отбор кетті, Кавказдан 61 СМИ берді, арасында кетті 5 СМИ. Арасында мен материалды кірді. И сон топ, мен мақалам топ 10-ға кірді сомында. Мен мақалам Батарды скачка аударған, бұйылды язда. Сон отыр мен статья азғанын, люди скачки аударыстығын. Онда мен біздің халықты адеттерді рассказать еттім. Бізім атшабыстан тұра адеттерімізді спорт бойынша айтқанын, аударысты біз спорт бар, шығыт сонын тұра айтқанын білек сөз. Сон ярады жүриға, сонын мен конкурсын работын сайлап алдылар. Смиротворец олады этно-журналистик көп мәне береді. О конкурс именно этно-журналистикан арасында проводится деді. Ол бек қызықлы, интересный конкурс, о именно күн үштейді национальный тематика, вот соларға вот поддержка болсын деп етілген. Үшіл нәрянды мен конкурсын работым үшінші орында ғалады по России номинацияда детский молодежный СМИ деп. Ол статья «Почему молчат нагайские невесты» деген статья еді. Эмир, әлбетте журналистикадың түрлі жанрлары бар. Бұны өзің қайсы жанрда қолғатпайсыз? Мен журналистика ерлерді шылыған, бұрыш сұғыма көп түнде ярайды. Этно-журналистика маға ярайды. Неге десе, этно-журналистика да көп әдеттерім, халқын әдетті тақына язбай сүйемін. Мүлет бойынша хабарларды язбаға сүйемін. Көп тематика болады СМИ-да, арасында енді айырамын етті журналистика неге десе, сүйтіріп халық өзінің культурасын, маданиятын, байлығын көтереді. Если біз спайы байлығы тілеймін, ясақ өзінің культурамыз ақында. Еркенюрт ауылының орта мектебінде яс журналистлердің көбі белсінлі әрекетлейді. Олардың етімсілері әм күнделік әрекет ақында бізім кезулі репортаж. Яз журналистлердің көбі Еркін Юрт орта мектебінде түзілгенді ярым ел болады. Ама сосы қысқа заманның ішінде олар балалар бірінші етімісілерін көрсетеділер. Күптің башысы Асиат Аскербиевна Ишбулатова бізім телевидение олардың мектеблеріне келгенлерін естіп, бізді яз журналистлермен бір күшке елғыз озғарыңызда деп тіледі. Әлбетте сөз жоқ. Мен келек елді бізім қараша шеркеш телерадио компаниямыз өзінің 30 елық мерекесін белгілейді ақында хабарладым. Сосы елардың ішінде қайды икон қолуға етілгені, бай архив елғаны ақында айттым. Балалар өзлерін қызықсындыран сорауларын берділер. Бөтінде оларды тележурналистика, газеттің ем радио журналистикасынан не сатпан басып қалаған ғана ақында. Бүгінгі заманда қайдай сораулар өткір көтірілетін ақында білмей сүйділер. Соң өзлері бізге қайдай құлықлар сосы заманның ішінде етілгені ақында хабарладылар. Айтпа, яңларда балалар анадың күніне бағысланған ашық журнал ұйғынлағанлар ақында хабарладылар. Бір-бірінен интервью қалай алатанларын көрсеттілер. Күптің етекшісі Асиат Ишбулатова балалар журналистикаман қалай қызықсын атанлары ақында хабарлайды. Біздің школада оқытан оқушы балалар бек яратадылар біздің кружокты школадағы. Күн сайын болады бізді. Уроклар құтылғаннан соң балалар шауып келеділер, сұрайдылар. Айсат Аскербиевна, кружогымыз болағым деп, қади тема деп интересоваться етеділер. Яратадылар, өзлерді бір-бірлерінен интервью алып қарайдылар. Темаларымыз
Міне бүгінгі біздің занятиямыз 30 жылдығына бағысланған журналистиканың. Соның үшін мен сізге бек сау бол деп айтамын. Біздің балаларға турасын көргістіп, аруяғын айтып, журналистиканың ақыннан сүйдіртіп, сол профессияға балалар ярдамласып, келіп, өздерді білген затларын көргістіп, яшауларында да со затты бағыслатпаға, көрістпеге аруяғыннан со профессияды. Сау болыңыз. Міне, не зат ақында балалар сүйеділер, язбаға, айтпаға, сорамаға? Күн сайында балалар яңы зат біледілер, келселер шықылға. Онда, міне, кеткен емада біз анадың ақыннан тема еді бізде журналистикамыздың кружогы. Балалар бір-біріне интервью алып, аваларын ақында не зат олар етеділер үйде, зат іслейділер, қайдай затлар сүйеділер бірге етпеге аваларымын бір-бірлеріне айтып, сол аваларымын өктімсіп, бір-бірлеріне айттылар сол затларды балалар. Сізге өзіңізге яраймын сіз кружогты үргізді? Бек ярайды. Балалары өзлері яратып келселер, әті танзатлары мағады озат өзімге де ярайды. Белкі бүгінгі күпке үйіргенлердің ішінен бізім ұзымыздан келек журналистер туарлар деп сенеміз. Сөлі болса, олар бірінші адымларын етіп басланылар. Фарид Асидахметова, Алек Малхожов, соңғы хабарлар. Сойын Имамалевич Капаевтың атын жүргізген Еркен Юрт ауылының орта мектептің математика бойынша оқытушысы Казипат Даутовна Исаевадың оқушылары ел сайын түрлі саулай россиялық олимпиадаларды еңуші болып шығадылар. Толық хабар бізім корреспондент Фарида Сидахметовадың репортажында. Казипат Даутовна Исаева бұл мектепті құлы өткенлі 20 ел болады. Сосын омай заманың ішінде оның оқушылары математикадан еорғары етімісілер тауып келатырлар. Бүтінді бұзат балалар ОГЫ, МЕГЫ сынауларын өтіп басланларында аян сезілді. Казипат Даутовна өзінің дерслерінде әуелгі иларда еған солбыман бірге бүгінгі заманға келісі амалар манды құланып біледі. 8-ші класта өткен дерісті балалар өздерінің білімлерін егерді көрсетеділер. Соңғы 10 жылдықларда Казипат Даутовнаның оқушылары саулай россиялық олимпиадаларда қатынасып, жоғары белгілер аладылар, математика дерісінен сынауларды етімісілі береділер, ем өздеріне келіскен скесплерді сайлайдылар. Не 2 жылдың артында Текеева Фатима и Сикалиев Аслан көп олимпиадаларға қатынаса таған әдір. И Текеева Фатима вот түскен Ставропольский пединститут на факультет математика и информатика. Ну, сақлаймыз, о, үш жылдан құтылып, бізім мектепке құлық өтпеге келек бор. А Сикалиев Аслан технический вуз выбрал, но онда көп дәрісілер математика адабиятман. Бүгінгі балалар, мен алдыңғы 10-15 жылларда оқыған балалар мен бір заттан басқаланадылар ма? Олар мен еңіл ме сізге қол өтпе, яда қиын ма? Еңіл деп айталақ тұмын. Пандемия 19-го года қиын әкелді бізге. Дистанционно оқуға көштік. Шо сиялы мен ойлаймын, шо бізге қиылықты әкелді. А балалар әр заманда да балалар әру. Просто балаларды сүймеге керек, и өзіңнің үйрете тән дәрістеріңді сүймеге керек. И со заманда да ойланамын, дүниямызда әру затқа айланайық болар. Ел сайын жоғары класслардың оқушылары өз білімлерін түрлі сынауларда көрсетеділер. Жоғары сылпыларын шатлайдылар. Сондайлардың бірісі 8-ші класстың оқушысы Рахмет Дакшоров. Математика дерісін балаларға бермей еңіл істі ол, ама Казипат Даутовна өзінің оқушыларына ем еған солбына сенеді. Ел сайын балалар өз білімлерін 9-ші, ем 11-ші кластан соң көрсетеділер. Фарида Сидахметова, Алек Малхожов, соң хабарлар. Алдыда күн әлі ақында қысқа білдіру, мен сізбен аманласамын, яқшылықпан қаламыз.
Бұл Қарағас айының 12-сінде Қараша Шеркеш Республикада күн аралас бұлытлы. Черкес қаласында кеше ауа 2 градус, күндіз 3-ге дейін көтерілмек. Ноғай районында бұлытлы, кеше 1 градус, күндіз 4 градус жылы. 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный. Тигры на земле и в воздухе. Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите. Категория 0+.